Қала күнінде Елордада 61 сәби дүниеге келіп, бір тәулікте 28 қыз бен 33 ұл дүние есігін ашты. Мерекеде қуанышқа кенелген отбасылардың көбі балаларының елбасының есімен атауды жөн көріпті. Әнди, әнди, ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем, жылама бөпем, жылама, жілік шағып берейін. Баласына бесік жырын айтып отырған ананың қуанышында шек жоқ. Ғалия екінші ұлын кеше кешкісін, аяқ астында босанды. Қала күнінде мерекелік концертті тамашалап жүргенде толғағы келіп, айтулы күнде сәбилі болды. Ұлына елбасының жолын берсін деп ырымдап, Нұрсұлтан деп ат қойды. Жолдасым оның атын Нұрсұлтан деп қойды. Сол кісі сияқты дәулетті, не болсын деп, дәулетті кісі болсын деп. Сезімді былай жеткізе алмаймын, бірақ өте қуаныштымын. Осылай ары қарай да бұл менің шектерімді тағы да табуға дайынбыз. Алтыным менің кішкентай. Тәртіпті өзі бір тәртіпті. Тұңғыш рет немерелі болған әженің де төбесі көкке жетердей. Бақыт Тоқымбаеваның қызы да айтулы күнде босанып, анасына қуаныш сыйлады. Бала балдан тәтті, немере жаннан тәтті деп. Сол сезімді мен түсінбей жүретінмін. Немересін бағып жүрген әжелерді қарап, осы не азап деп ойлайтын. Қазір өзім керемет сондай қуаныштымын. Ал осы аналарды босандыруда мерекеге қарамастан күн түн демей, дәрігерлер еңбек етеді. Бұл күні бір ғана қалалық перзентханада 18 сәби дүние есігін ашты. Біздің перзентханамызда 18 бала дүниеге келді. Барлық балаларымыздың, аналарымыздың денсаулығы қанағаттанарлық. Босанған әйелдерімізге әкімшілік тарапынан денсаулық департамент тарапының өкілдері келіп, жеке-жеке әр әйелге коляска берді балаларға. Киімдер берілді. Дәрігерлердің айтуынша, жүкті әйелдердің дені мереке күнінде босануды қалапты. Осылайша Елорданың 16 жылдығында 61 сәби дүниеге келді. Назерке Абдрахманқызы, Өмірбек Әзімов, Астана.